Сегізінші Б сынып оқушылары сіздерді келіп жеткен көктемнің алғашқы күні, яғни 1 наурыз, Алғыс айту күнімен құттықтаймыз. 1 наурыз парыз екен бәріне айту. Өмір берген, жан берген, қуат берген Аллахыма мен айтамын. Деп әрқашан ақ жаулығы жеңілдеген апатай мың алғысын Әкем баласынан: «Аташым, артықсың сен бар асылдан. Алғысты бір өзіңе жаудырамын, көздің санаған артық қарасынан». Көзімен әрқашан тілегімді тілеп жүрген, алғысым шексіз саған, жаным ғана өзің. Қыздармын, әке, саған. Әрдайым мейірімді төктің маған, жүректің арнап ыстық махаббатын. Әкетай, шексіз айтамын мен саған. Ас көптеген жақсылықта әрқашан бірге жүрген ағайын тату, ағайын бауырларға мың рахмет, әрқашан бір бірін. Баға жетпес әр сөзім, ой дәм кетпес шәкірттің баласындай, ұстаздың мың алғысы саған. Шын достыққа дейтін алғыс айтып, достық. Жала жауып айтар кек.